Мұнайдар Балмолда, мен бөріден тарағанмын. Сеземін. Бойымда көк бөрінің қаны бар, қасарысқан. Әр қадамым қауіп қатерге толы. Мені міз бақпай бақылап, төңіректеп ажал ұшқан. Өзегім өлең, қобыз сарын қасқырдың ұлығаны. Бойымда балқытады көк бөрі әшинаның жылыққаны. Ал анталаған көп дұшпанға керегі бөрілердің тұқымы тұздай құрығаны. Жоқ, онысы бола қоймас. Мен бөріден тарағанмын. Қорқау ит дағбаштар көк түрігімді жабылып талаған күн әлі есімде. Әлі есімде мың сан оқ тескен жарақатымды жалаған түн. Мен Адам атадан жаралып, Хауа анадан нәр алып, кейін, көп кейін ақиқаттан айналып аңызға, нағыз маңызға көк бөріден тарағанмын десем, біреу сенер, біреу сенбес. Ей, мейлің, тәңірім қылған мейірім, жауырынымда көк қаладай мөр бар, оны шақалақ шағымда көріп ал. Әйтпесе кеш. Оны бүгін мың қабат терімен жамағанмын. Солай. Басқа-басқа мен топырақтан жаралып, мың өліп, мың тіріліп жаңарып, бөріден